Семейде алимент төлі және айыппұл төлі шарасы өтуді. Осының аясында облыстық прокуратураның тапсырмасына сәйкес полиция басқармасы және жеке сот орындаушылардың қатысуымен рейд ұйымдастырылды. Шара барысында борышкерлер анықталып, қарызын өтеу бойынша ескертулер жасалды. Бүгінде Семей өңірі бойынша 2000-ға жуық адам алимент төлейді. Перзент алдындағы парызын өтеуден жалтарып жүрген 484 борышкердің қарызы бүгінде 48 миллион теңгеден асқан. Қазіргі кезде қашып пысып жүрген азаматтарды табуға полиция қызметкерлері мен жеке сот орындаушыларды атсалысуда. Басты мақсат борышкердің дүние мүлкін тартып алу емес, тірі жетім қалған шарасыз балалардың заңды құқықтарын қорғау. Эффективность данной акции, конечно, подтверждается. Мұндай шаралар өткізу арқылы нақты нәтижелерге қол жеткіземіз. Яғни, борышкерлердің автокөліктері анықталып, арнайы айып тұрағына қойылып, көлік құралын пайдалануға шектеу жасалады. Бұл алимент бойынша қарыздарды өндіріп алуға септігін тигізеді. Құқық қорғаушылардың айтуынша, алименттен жалтарып жүргендердің көбі тұрақты кәсіптің жоқтығын алға тартатын көрінеді. Сондықтан мамандар жұмыспен қамту орталығы арқылы бос орындар жәрмеңкесін ұйымдастырып, борышкерлерді еңбекке тартуда. Алимент төлемейтіндермен жұмыс барысында олардың көбінің жұмыссыз болу қиындық туғызады. Борышкерлерді еңбекпен қамту бойынша әкімшілікпен жұмыспен қамту орталығы арқылы бос орындар жәрмеңкесін өткізу қолға алынған. Яғни алимент төлей алмай жүргендерге жәрмеңкеге қатысуға шақырамыз. Борышкерлердің берешегі 3 айдан асса әкімшілік шара қолданылады. Заң талаптарына бағынбағандар қылмыстық кодекстің 139-шы бабы бойынша 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жыл басынан бері Семейде 2 адамның үстіне қылмыстық іс қозғалған. Аталмыш рейд барысында сондай-ақ әкімшілік айыппұл төлемей жүрген 11 қала тұрғыны анықталды. Әкімшілік айыппұлдарды дер кезінде төленбеген айыппұлды өндіріп алу үшін мақсатында аталған шаралар өткізіліп жатыр. Сондықтан қала тұрғындарынан алынған әкімшілік айыппұлды өз уақытында төлеуді сұраймыз. Төленбеген жағдайда әкімшілік іс жеке сот орындаушыларына жолданылады. Қазіргі таңда Семейде әкімшілік айыппұл бойынша қарыз көлемі 168 миллион теңгеге жеткен. Сот орындаушылардың өндірісінде 6000-нан астам іс қаралуда. Рысқұл Матвасова, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы.